бүгінгі сіздердің назарларыңызға ұсынып отырған дала шабандозының қыз балаларға арнап тігілген киім үлгісі. Дала шабандозы топтамасы өзінің авторлық жұмысын болып табылады. Бұл топтама қайталанбас туындының бірі. Әр костюм өзіндік ерекшелігімен көздің жауын алады. Әрбір көкірекше және бас киімі мозаика үлгісінде тігілді. Мұнда пайдаланылып отырылған маталар керуетіміздің сыртын қаптауға арналған мата қалдықтарынан жасалған. Костюм атыс көйлектен, камзолдан, жұқа кеуде тартпадан және бас киімнен тұрады. Женсіз қысқа камзол мен жұқа кеуде тартпаның негізгі бөлігі мақпал және қатты матадан тігілді. Оның үстін түрлі түсті матадан геометриялық фигуралар қиылып, композиция құрастырылып тігілген болатын. Композицияны аяқтап, әсемдік беріп тұрған, жасанды былғарыдан қиылып жабыстырылған жолақтар. Бас киімге дәл осы геометриялық фигуралар тігіліп, әшекейленді. Камзол мен бас киімді толықтырып тұрған үлпілдек жүннен жасаған жағалар. Жұқа кеуде тартпа жапсырмамен бекітіледі. Костюм атлас көйлектен, белбеулі камзолдан және бас киімнен тұрады. Женсіз камзолдың негізгі бөлігі мақпал матасынан тігілді. Оның үстін түрлі түсті матадан геометриялық фигуралар қиылып, композиция құрастырылған болатын. Композицияны аяқтап, әсемдік беріп тұрған жасанды былғарының қиылып жасалған жолақтары. Бас киімге де дәл осы геометриялық фигуралар тігіліп, әшекейленген болатын. Камзолмен бас киімді толықтырып, әсемдік беріп тұрған жүннен жасалған жағалар. Костюм атлас көйлектен, белбеулі камзолдан және бас киімнен тұрады. Камзолдың негізгі бөлігі бархат матасынан тігілді. Оның үстін мозаика тәсілімен мата қиындыларынан композиция құрастырып тігілген болатын. Композицияны аяқтап, әсемдік беріп тұрған жасанды былғарының қиындылары. Бас киімде дәл осы композиция тәсілінде тігіліп, әшекейленді. Камзол мен бас киімді толықтырып тұрған үлпілдек жүннен жасалған жаға. Белдігі жасанды былғарыдан тігіліп, қазақы нақыштағы қапсырмамен әшекейленді. Қазақ халқының ұлттық киімдері. Ең әдемі киім ұлтының киімі деген ұлы адамдар. Қазақ халқының ұлттық киімдерінің түрі де, үлгісі де еш халықтан кем болған жоқ. Оның көркем үлгілері әлемнің этнографиялық мұражайлары мен көрмелерінен орын алған. Қазақ халқының ұлттық киімдерінің үлгілері жаңғыра берсін.